Жыр болған жалақы дауы. Алматы қаласындағы тағы бір зауыт өз жұмысшыларын жалақы бермей шырылдатып қойды. Шыдамның шегіне жеткен қызметкерлер кәсіпорын алдына жиналып, наразылықтарын білдірді. Сөздерінше кәсіпорын оларға 20 миллион теңгеге жуық ақша қарыз көрінеді. Қаладағы шыны шығаратын зауыттың жұмысы соңғы 5 жылда берекесі кеткен. Бір тоқтап бір іске қосылып отырған компанияның қазіргі халі мүшкіл. Ал басшылық тарап болса жағдайды түсіндірмей, жауап беруден жалтарып отыр. Толығырақ Ұлағат Арғынұлы жалғастырады. Алматы облысы Іле ауданында орналасқан Саф зауыты Қазақстандағы шыны өндіретін бірден-бір өндіріс орны. Бұған дейін қарқыны тоқтамаған зауыт жылына 191 миллион бөтелке өндіріп келген. Нарықта 2000 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Мекеме алдына жиналған 40-тан астам жұмысшы 2 айдан бері мүлде өз еңбектерінің ақысын алмаған. Оған дейін де жалақыны жартып бермейді дейді. Бір айда 50% берсе, енді бір айда кешіктіріп әрең түсіретіндігін айтады. Біздің айлығымыз 80 мың. Мен өзім шлифшикшімін. Айлық бермейді. Ол постоянно жыл сайынғы өтірік емес. Бұл 10 жылдай болған шығар өстіп тұрғанына. Постоянно осы не ноябрь басталады, жазға дейін өстіп 6 ай, 7 ай. Барлық адамның өз несиелері бар. Менің өзіме соңғы 90 мен қаңтар айының жалақысын әлі аудармады. Компания жалақы төлей алмау себепті біраз жұмысшыны ақысыз демалысқа мәжбүрлеп жіберіп отыр. Жалақы кешіктіру мәселесі жаңа басшы келгеннен кейін ғана туындап отыр. Көп жағдайда бұрын мұндай болмайтын. Зауыттың есігі темір қақпамен мықтап құлыпталған. Ол жерге түсірілім тобымен барған біз түгілі жұмысшылардың өздері кіре алмай жүр. Күнде осы уақытта келіп ғимарат ішінен біреудің шыққанын күтіп тесіктен сығалаудан басқа амалдар қалмапты. Ал басшылық тарап болса пікір білдіруден жалтарды. Біздің сұрақтарымызға қисынсыз жауап беріп, қазіргі таңда ешқандай қиындық жоқ деп сендірді. А где руководство? Когда придет? Я говорю, на выезде руководство. А когда будет? Когда мы можем? Ну, мы же не знаем, когда как приедет, так и будет. То есть проблем никаких у компании нет? Нет. С выплатой не сработает? Нет. И завод функционирует, работает? Завод, я же говорю, пока приостановили на ремонт. На ремонт? Частичный ремонт, да. А ремонт с чем связан? Ну, производственная необходимость. Ага. Все. Ничего такого здесь сверхъестественного я не вижу. Представьтесь. Это конфиденциально, я не могу представиться. Осы күні зауыт жұмысы тұралап қалған. Мұндай жағдай зауыт ашылғаннан бері болып отырған жоқ. 2014 жылы да кәсіпорын жұмысы ұзақ уақыт іркілістен кейін іске қосылған еді. Мұны сол кезде бұқаралық ақпарат құралдары жарыса жазды. Қазір компания басшылығы өз жұмысшыларын қашанға дейін тентіретіп қоятыны белгісіз. Тіпті басшылық тарап жұмыстың толық тоқтайтыны немесе алдағы уақытта жүретіні туралы да жақ ашып айтпай отыр. Ұлағат Арғынұлы, Рашид Шүкіралиев, Алматы телеарнасы.